Әңгіменің жалғасы. Менің әңгімемді тыңдамас бұрын лайк басып тіркеліп кетіңіздер. Қиянат. 2 бөлім. Қара тонды қақ айырған қаншық бұлардың соңынан ызалана ұмытылды. Енді қашып құтылмасына анық көзі жеткен қара кемпір шапшаң қимылдап Нағиманың қолындағы шәмілді жұлып алып шоқ шидың түбіне тастай салды. Тілі байланып, өн бойын билеген қорқыныштан дір-дір етіп баласына деген мейірім мен аналық махаббатын арыла алмай, екі көзге ерік берген Нағиманың қолынан жұлқылап, жүр, басың аман болса әлі талайын туып аларсың. Тағдырдың маңдайыңа жазғаны осы шығар деп сүйрелей айтқан шешесінің сөздерін қызы естімеді. Алға қарай ентіге басып біраз жер жүрген кезде қара кемпірдің құлағына шәмілдің ақырғы мәрте шыр етіп шыңғырған даусы шалынды. Баласының соңғы даусын естіген Нағиманың ішкі жан дүниесі астаң-кестең болды. Жауыз қасқырдың баласын әрі-бері жылмалап, қызыл қанын ақ көбік қарға атқылатып жатқанын көрген. Бұл сәтте Нағима шешесінің қатты сүйрелеп келе жатқанына қарамастан артына қарап үлгірген еді. Ішкі дүниесі мен санасының сан түпкірін шарлаған даладағы ызғырық желден әлдеқайда артық дүлей дауыл кенет кілт тоқтады. Ештеңе болмағандай, бәрі тыныштық күйге ауысты. Кенеттен қарқылдап күліп жіберген қызына қара кемпір жалт қарады. Даладағы дүрбелеңді көзімен көрген жас келіншек жынданып кетті. Етектеріне сүріне қабына алқынып жеткен қызы мен кемпірін көрген Дүтбай ақсақал ештеңе түсінген жоқ. «Оу, мына жүрістерің не? Сен неге аязды күні қызыңды жас қозыдай жетелеп жүрсің?» Енді ақсақал жүзін көздері шарасынан шыға жаздап, бақырайып түк естімей меңіреу болып тұрған қызына бұрды да: «Сендерге не жын көрінді ма? Айтсаңдаршы, Қадыр қайда, Шәміл қайда?» деді. Шәмілді ана жақта қасқыр. Не дейсің? Көк соққан неме деп Дүтбай қолындағы өрім қамшымен кемпірін бастан бір тартты да артына қарай жүгірді. Қара кемпірдің бетінен бұрқ ете түскен қызыл қан төмен қарай жылжып түсе берді. Өзінің не істегенін енді түсінгендей қара кемпір де мәңгіріп тұрып қалды. Әкесінің мылтығына ала-сала ерттеулі тұрған қара айғырға қарғып мініп сыртқа қарай шаба жөнелгеніне алғашқыда түсінбей қалған Сәлім бір сұмдықтың болғанын сезді. Үйге кіре сала екінші қосауызды алып, қорада тұрған байталға жайдақ мінген Сәлім әкесінің артынан ілесе шапты. Ауылдан жарты шақырым ұзап шыға бергенде қарауытқан қасқырдың сұлбасы да көрінді. Бұл кезде аттың дүбірінен жалт етіп басын көтерген қаншық суыл екі аттының өзіне қарай шауып келе жатқанын көрді. Асын тастап жотаға қарай тікесінен тартты. Сәлім мен Дүтбай қаншық қасқырды бір сәтте нысанаға алды. Гүрс етіп атылған қос мылтықтың үні тып-тыныш тұрған кең даланы жаңғырта естілді. Әкелі балалы болып қосарланып атқан екі оқтың бірін ғана қаншық қасқыр зуылдың алдыңғы аяғына тиді. Сай сүйегін сырқыратып жіберген оқтың алдыңғы аяғын жарамсыз етіп тастағанын сезінген зуыл енді қашқаннан пайда жоқ, одан да алысып өлейін дегендей артына бұрылып өзіне қарай шауып келе жатқан шомбал қара жігітке қарсы қиралаңдай ұмытылды. Қосауызын қайта оқтап үлгерген Сәлім өзіне қарсы ұмытыла жүгірген қаншықты дәл бастан көздеп басып қалды. Еш оғын шығын қылмайтын Сәлім қасқырдың басынан күлпаршасын шығарды.
Қаншықтың денесінің жансыз қалғанын көргенде барып, атының басын кері бұрды. Өзімен қатарлас шауып келе жатқан әкесінің аттан аударылып түсіп қалғанын, бірдей атылған қос мылтықтың көк түтінінен байқамай қалған екен. Артына бұрылғанда барып әкесінің жерде сұлап жатқанын көрді. Баласы екеуі қасқырды бірдей нысанаға алып ата берген кезінде Дүтбайдың көзі қызыл қанға боялып жатқан ақ көрпеге түсті де, жүрегі шымыр ете қалды. Қолы сәл қозғалып кетті де, шүріппені басып жіберді. Оғының дәл тимегенін білген Дүтбай, мылтығын қайтадан оқтай бергенде, топ боп өскен ши түбінде жатқан немересі Шәмілдің басын көрді. Зырқ еткен жүрегі бұлқынып барып тынышталды. Жансыз дене аттан аударылып түсе берді. Әкесінің өлі денесін атын артына жиені Шәмілдің бас сүйегін ақ көрпесіне орап, көтеріп дауыс салып жылап келген Сәлім, Нағиманың жылы пеш түбінде әр нәрсеге бір қарап сылқылдап күліп отырғанын көргенде есінен ауа жаздады. Әкесінің не себепті жан тапсырғанын Сәлім біле алмай дал болды. Өйткені бұл кері бұрылып келгенше, қара айғыр шегіншектеп жүріп, жерде жатқан Шәмілдің басын ши түбіне қарай теуіп жіберген. Қайын атасының дүние салғанын естіртпек болып Қадырдың үйіне барған Сәлімнің көршісі, Нағимамен 11 жыл бірге оқыған Жаныс ол жақтан да қаралы хабар әкелді. Үйінің есігінде қара құлып тұрғанын көріп, атын қораға кіргізіп байлап, көршілердің біріне айтып шықпақшы болған Жаныс, қораның есігін ашқаны сол еді, атты үріккендей сыңай танытып, бұның қолындағы жүгенді жұлқи жөнелді. Денесі селкете түскен Жаныс алдында бойы ұзарып кеткен өлі денені көрді. Асылып тұрған өліктің аяғынан астына алақандай қағаз жатыр. Қағазда сен сияқты жетімге қызымды бергенше, оны байсыз ұстап отырғаным артық. Мен қызымды әкесінің шақыртуымен алып кеттім. Артынан іздеп келмей-ақ қой, Зағипа деген жазулары бар болатын. Сол жазулар жас жігіттің өліміне тікелей себепкер және жалғыз куәгер еді. Дүтбай қайтыс болған күннің ертесі жоғалған Нағиманы іздеп кеткен бір топ атты адам оны баяғы ши түбінен тауып алды. Аязда сіресіп қатып қалған өлі мәйіт жас нәрестенің басын құшақтаған күйі құлапты. Шәмілім, Шәмілім деп түсінен шошып оянған Нағима ешкімге байқатпай үйден жалаң киіммен түнде шығып кеткен. Содан қатыгез шешесінің баласын қолынан жұлып алып ши түбіне тастап кеткені есіне түсіп, Шәмілім үсіп қалатын болды-ау деп жан ұшыра солай қарай жүгірген. Қан-қан болған қарды көріп, өзінің шашын жұлып, бетін тырнаған Нағима ши түбінде жатқан Шәмілдің басын құшақтап, өкіре құлады. Үйіне үшінші өлікті алып кіргенде, қара кемпір әзәзіл ұсынған харам судың әсерінен өсек сөзге еріп қиянатқа барғанын түсінді. Елден жырақталып, төргі үйдегі сандықтан жарамсыз болып қалған 2-3 домалақ дәріні, оның артынан тағы да уақыты баяғыда өтіп кеткен 2 сұйық дәріні ішіп алды. Орнынан тәлтіректей көтеріліп, ыдыс-аяқ тұратын серванттағы сірке қышқылын түгелдей жұтты. Ішінен күйіп бара жатқан ғана сезген қара кемпір жанындағы кереуетке ет бетінен құлай кетті. Содан кейін қайтып тұрған жоқ. Қызғанышпен айтылған бір ауыз сөзден үйлі жандардың тегістей о дүниелік болатынын шағыр көз қайша білді ме? Назарларыңызға рахмет.